Алматы облысы Қонаев қаласының тұрғындары су жаңа пәтерге ие болды. Кілттерді облыс әкімі Марат Сұлтанғазиев табыстады. Баспана 10 жылдан астам уақыт үй кезегінде тұрған 85 отбасыға берілді. Ал жыл соңына дейін тағы қанша адамға пәтер кілті табысталады? Толырақ Айдана Қуанханның материалында. Мереке қарсаңында алып жатқан үйлеріңіз құтты болсын. Жаңа пәтерге ие болғандардың бірі Анар Алмұратова. Күмісалқа егері бүгінде 5 қыз бір ұл тәрбиелеп отыр. Ол 10 жылдан бері қалалық ауруханада медбике болып жұмыс істейді. Қонайта тұрып жатқанымызға 10 жыл болды. 2012-де осы жаққа келгенбіз. Әсерімді айта алмайын, толқып тұрмын, қуаныштымын қатты. Конституциямыздың 30 жылдығына қарсы үй беріп жатыр. Балапандар осы жерден сабаққа барады, осы жерден енді өсіп өне берейік. Іші тек жанға толып, 2 бөлмелі үй. Квадратурасы 78, үлкен, иә. Сан-Сити тұрғын үй кешені қаланың жайлы әрі қолайлы бөлігінде орналасқан. Ғимараттың құрылысы 2 жыл бұрын басталып, биыл пайдалануға берілді. 12 қабатты нысанның ауласы толық абаттандырылған. Балаларға арналған спорттық ойын-сауық алаңдары да орнатылыпты. Қарастырылған кезде көп балалы аналар, соғыс ардагерлер, жетім балалар, мүгедектер бірінші екінші топтарын Қонаев қаласында 1870 адам кезекте тұр. Жылдың аяғына дейін ойлаймыз 165 пәтер осылай беріледі деп үкіметтің тарапынан. Пәтерлер баспана сатып алу бағдарламасы шеңберінде Атазан күні қарсаңында табысталды. Сонымен қатар мерекеге орай облыс орталығында 45 мың адам қатысқан 230 шара ұйымдастырылды. Қоғамның түрлі саласында еңбек еткен азаматтар марапатталды. Айдана Қуанхан, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы облысы.